Құрметті көрермен, біз одан әрі жалғастырамыз. Қасиетті жұма таңында бір керемет сұхбат болайын деп тұр. Бүгін бізде қонақты әлеуметтік желіде белсенділігімен танылған теолог, дінтанушы, имам, ұстаз Нұрлан Байжігітұлы ағамыз келіп отыр. Қош келдіңіз аға, көргенімізге қуаныштымыз. Ассалаумағалейкум қазақ елі, құрметті мұсылмандар, қайырлы таң. Мына қасиетті Ережеп айының қасиетті жұма күні елімізге, жұртымызға құтты мұбарак болсын. Әмин, айтқаныңыз келсін. Енді аға, шыны керек, қазіргі кезде бүкіл Қазақстан сіз десе бірден таниды, атыңыз десе елең ете қалады, үлгі тұтады. Сізде таң қалай басталады? Нешеде тұрасыз? Енді мұсылманның таңы қалай болу керек, соған негізделген. Таң намаздан басталады. Әлбетте мешіттің имам болғаннан кейін таң намазды жамағатпен мешітте өткізем. Содан кейін ары қарай Құран оқу бар, хатым Құрандарымыз бар. Сонымен күнделікті жұмысқа белсенді кірісіп кетеміз. Тамаша, енді айтып жатырмыз ғой, жаңа әлеуметтік желіде көптеген бағдарламалар өзіңіз қонақта орып, түрлі пікірлеріңізді айтып, ойыңызбен бөлісіп, жалпы халықтың көңілінен шығып жатсыз десек қателеспейміз. Енді айта кетіңіздерші, осы әлеуметтік желіде әнші болсын барлығы танылғаннан кейін кез келген тұлғаның өзі хейтерлар дейміз ғой, қазақ тілімен айтқанда, келіспейтін жандар пікірлерін жазып жатады. Сізде де сондай пікірлер көп шығар? Иә, болады, ол болу керек. Бір жағы ол адамды пысықтандырады, кемелдендіреді, дамытады, алға қарай ізденіске итермелейді. Сондықтан болу керек. Қазақ айтқан сөз дұрыс қой, сын түзелмей, мін түзелмейді. Бірақ діни мәселеде сын болу шарт емес шығар. Мүмкін сол діннің ішінде жеткізуінде, мүмкін халыққа ұғындыруында, және жеке адамның өз басында болуы мүмкін. Бірақ діни мәселеге ол енді қағида қоянды. Енді аға, айтыңызшы, осы жақында көп осы әйелдер қауымының, қыздар қауымының арасында шу болып жатыр. Осы мына баланы, жаңа туған баланы, немесе жүкті әйелді инстаграмнан жиі көрсетеді. Қазір енді кез келген адамның инстаграмы бар, көрсетіп жатады. Бірі көз тиеді дейді, сөз тиеді деп айтады. Содан кейін бала ауырды дейді. Бірақ енді біреулер айтады, шетелдік жұлдыздар барлығын көрсетіп жатыр, оларға ештеңе болмайды дейді. Бұл жерде баланы осындай жүктілікті көрсету дұрыс па негізі? Жақсы бір ұлағат бар. Бақыт тыныштықты жақсы көреді дейді. Сондықтан шын мәнде біреуінің перзенті болса, бізде белсіз, бедеу адамдар өте көп қой. Сәби сүйе алмай жүрген адамдар көп. Солардың қызғанышын тудырып, мүмкін ол арам ниетті ойламайтын шығар. Бірақ сондай пікірде болып қалса, бұның залал тиеді. Тіпті сурет арқылы не өтетіні белгілі. Сөз арқылы өтуі мүмкін. Сондықтан адамды жақсы көруде, яки болмаса көз тиюде, бұл әлеуметтік желі арқылы құба-құп болуы мүмкін. Сондықтан мен өзім ойлаймын, бала ол сіздің жанұяңыздың бақыты ғой. Енді оны бүкіл әлемге көрсетіп қайтесіз. Ең болмаса бүйтіп бетіне, жүрегіне жүректі гүлді қойып қою керек, бүйтіп шын көрмесін деп. Сол дұрыс шығар. Тамаша, енді аға айта кетіңізші, әлеуметтік желіге осы келгеніңізге қанша болды? Неден басталды бұндай видео түсіру? Әлде сізге келіп осындай айтты ма, видео түсіріп, осындай әлеуметтік желімен жастармен осылай араласайық деп? Соңғы уақыт тарап жүрген бұл Нұрлан имам деген жоқ еді баяғыда, қайдан шықты? Мемлекеттің проектісі ма, немесе бір сіздің жас кезіңіздегі суреттермен бірге шығып, құқық қорғау органдарының проектісі ма, бұл кімнің проектісі? Ең бірінші айтқан болар еді, мен Алланың проектісімін, одан кейін ата-анамның проектісімін, одан қалса. Сондықтан мен әлеуметтік желіде тарап жүр ғой, 14-15 жасында имам болған азаматпын. Сол кездегі менің әлеуметтік видеоларым бәрі түгел бар. 2000 жылға дейін халықтың алдына шыққан кезде айт намазы, енді ол кезде мынандай әлеуметтік желі жоқ. Үлкен таспа, бейне таспаларға мен жазған мәуліттер өткізгем, соның барлығына, Құран жарыстарының барлығының видеосы бар. Бірақ мен өзім аса көп енді имам болған, мен жамағат имам болған жерлерімдегі 3-4 облыста бас имам қызмет атқардым. Ол жердің жамағаты жақсы біледі. Өте белсенді едім, жұма намазды бірыңғай өзім өткізем, халқым оны жақсы біледі. Бірақ осы соңғы мынау карантиннен кейінгі, пандемия жағдайдан кейінгі жағдайда осы TikTok қатты таралуына себепші болды. Оған ұлым, әке осы TikTokта бір әдепсіз, бейәдеп видеолар өте көп тарап жатыр деген кезде былай ашып қарасам, бірыңғай билер екен. Соңғы енді бидің ішінде имам жүрсе, әсіресе мен өзімнің бір енді кішкене мынау халыққа жетімді болу үшін, түсінікті болу үшін кішкене жаңағы заманауи сөздерді қосып сөйлейтін әдетім бар. Мүмкін орысша да болады жарас, өйткені халыққа түсінікті болу керек қой. Ол жерде тек қана қатып қалған қағида жоқ қой, арабша болу керек деп. Біздің шындығын айтсам, халық әлі арабша, тікелей арабша түсінікті алатын әлі деңгейге жеткен жоқ. Оның үстіне
аяттарда хадистерде бірден айта берсе халық бұдан уже енді шаршады деп айтпаймын, бірақ халықтың қабылдау деңгейі бұдан ауырланды. Сондықтан да жеңіл түсіндіруге тырыстым. Бұрыннан өзім менің әдетім сол еді. Сондықтан осы әлеуметтік желі TikTok қатты таралуына себепші болды. Соның ішіне жаңағы бір-екі видео ғой енді, жаңағы Дикий кабан деп таралғандай. Соның қазір өзім атым өзі TikTok имам болды. Бірақ мен айтқан болар едім, бұл жеңілтектік емес. Кейбіреулер түсініп қалуы мүмкін, бұл жеңілтектік немесе бір жаңағы сайқы мазақ сияқты жоқ, ондай емес. Дін кім солай айтса, оның өзінің деңгейі сол. Бірақ біздің халық шын мәнінде 30 жыл бойы ұрыстық. Бүйту керек деп бірыңғай мешіттің ішінен шықпадық біз. Не өзгерді, айтыңызшы? Ешнәрсе өзгерген жоқ. Мешіттегі қайта жамағат екіге бөлініп кетті. Білімділер мен білімсіздер болып бөлініп кетті. Содан кейін мешіттің жырағында сыртта жүрген адамдар тек қана қалам мен газет оқитын заман қалды. Сөйтсе жақсылық, руханият, дін, имандылық ол қаламмен емес, ол қадаммен тарайтынына енді түсіндік біз. Қазіргі заманның қадамы ол қолымыздағы осы ұстаған телефондар, басқа нәрселер, ақпарат тарайтын гаджеттер дейміз ғой, солар. Сондықтан мен өзім ойлаймын, бұл мешіттің мінбері сияқты, бұның қазір заманауи мінбер, бұны пайдалануымыз керек. Және осы арқылы көп адам қатесін түзеп, өмірге бет орайын өзгертіп, бағытын өзгертіп, түсініп, және қателігін түсініп жатқан қаншама жандар бар. Ол енді әлеуметтік желі толы десем болады. Тіпті бұзылайын деген отбасылар сақталып қалып жатыр. Біреудің қуанышы ашылып жатыр, бақтары жаңағы тоқтайды. Өткенде бір қыз айтады, мен мынандай біткеннен кейін күйеуге шығам дейді. Ойбай, сен тезірек күйеуге шық, кейін бар, бітіріп аласың оны дедім да. Сөйтіп жазып жіберіп, ертесі күні күйеуге шығып жаңағы. Сондай қуандым. Мен некеге шақырды, өзім неке тағиып бердім. Сөйтсем кейін өзі айтады да, шын мәнінде дейді, егер мен соза берсем дейді, білесіздер ғой, қазір адамдар өзі аяқпен емес, қазақ айтпақшы, ауызбен жүретін заман, сөз көп елдің ортасында, жастардың ортасында. Содан кейін айнытатын адамдар көп. Содан кейін семьяның қайта түзеліп аяққа тұрып кетудің орнына мүмкін шалыс басу да көбейіп кетуі мүмкін. Сол үшін жақсылықтың бір күн ерте болғаны жақсы дейтін әжеміз. Сондықтан жақсылық бір күн ерте болу керек. Тамаша, енді әлеуметтік желінің күші көп. Кім қандай пайдаланса, қандай мақсатта, соған жетектейсіз. Иә, енді Нұрлан аға, сіздің осы жас келіндерге сәлем салуға байланысты айтқан пікіріңіз бар екен. Қазір көрейікші, экранға ұсынсақ. Қолын бүйтеді да, мына басын тік ұстап отырып енке. Мына көйлектің алды ашылмайды. Кейбір жерде сәлем салам дегенде бұлай еңкейетін әйелдер бар. Дұрыс емес. Қалай дұрыс аға? Әр облыстың, еліміздің 4 аймағын алатын болсақ, өзіндік кимешек әдеті, сәлем сөйлесу, амандасу әдет ғұрпы бар. Бұл базалық деңгейде бәрі дұрыс. Мен осы сіздердің арналарыңызда жаңағы бір болайық бағдарламасына келіп, қосылайыққа келіп, некесін қиып едім 2 жастың. Сонда бұны түсінбей, көп адам біраз сөзге тартты да, неге бұлай істейтін, ақшапанды былғап, білмеймін, несі былғап жүрген, бұл қайта елге жақсылық жеткізетін жер деп есептеймін. Сонда сол жерде мен некелескен жасқа сәлем салдырдым. Бұл бүкіл қазаққа үлгі болды. Біз орыс болып кеткенбіз, бізде ондай салт жоқ, бізде дәстүр жоқ деген, біздің қазақтың дәстүрінде бар. Үлкенді құрметтеу, әулетті құрметтеу, шаңырақты құрметтеу, сәлем беру біздің дәстүрімізде бар. Біздің аналарымыз күйеуі келген кезде отағасы шымылдықты көтеріп тұратын болған. Неге көтеріп тұрасың десе, мен өзімді итере аламын ғой, жоқ, сіздің басыңыз еңкеймесінші бір шымылдыққа деп, басыңызды идіргім келмейді деп, аналарымыз сондай дәрежеде болған. Өзінің басын идірген. Біз сондай ақжаулықты аналардың тұқымымыз. Енді қараңыз, сәлем салуға қазір мына Кавказ, көрші Ресей мемлекеттен, басқа да араб дүниелерінен бізге сәлем салу ширк. Бұл дұрыс емес. Бұл Құдайға ғана иілу керек деген сияқты теріс пікірлерді айтып, өкінішке орай жастар, әсіресе мынау кішкене дінге бет бұрған адамдар, анау харам екен десе болды, оқымай-ақ харам деп жаңағы көзін жеткізбей, соған сеніп. Мына енді ауырлау сөз айтқым деп тұр осы жерде. Мына бүкіл хайуандардың ішінде есекке теңейді жаман нәрсені. Неге десе, есек сұрамайды екен. Десе, деп бақыра береді екен да, өз тарихта солай болып қалған екен. Соқтан сізге жаман десе жаман деп ала бермеңіз. Бізге шетелден сақалы ұзын немесе жақсы киініп алып сөзді ұстарып сөйлейтін біреу сөйлесе, онда біздің қазақтың дәстүрінің бәрі деп теріс кеп шығарған әдет бар. Тура сол сияқты сәлем салу. Сәлем салу бұл құрмет, үлкенге іззет болады. Әр облыстың өзіндік сәлем салу үрдісі бар. Бірақ десе де, мынау еңкейген кезде әйелдің биязылығы, әйелдің мынау көкірегі жабық болуы, көйлегінің
тартылып тұруы. Мына қазақ беташарында бәріміз енді сізді беташар мына осы орайды пайдаланып тұрмыс құрмаған қарындастарымыздың барлығы осыны ұлы қазақ дәстүрінен некеменен беташардан өтуін тілеймін. Осы таңның осы күнінде тұрмыс құрсын деп. Сол кезде бет ашқан азамат ешқашан келіннің орамалына қол тигізбейді. Ол қазақ дәстүрі бойынша бір жерде домбыраның басымен ашады, бір жерде оқтаумен ашады. Неге қол тигізбеу? Сондай пәкиза болып келген келінді сол пәкиза күйінде сақтау болып табылады. Қандай керемет дәстүр. Бұл бізде ғана бар дәстүрде. Тура сол сияқты жаңағы келіннің сәлем салу құрмет болатын болса, оны жаңа еңкейген кезде мынау батыста мен енді батыс Ақтөбе облысында имам болдым, және біздің батыс өңірінде, сонымен қатар Қызылорда облысында бір қолмен иіліп сәлем беру бұл өте жақсы нәрсе. Бұл керек. Енді басқа облыстарда иіледі, бірақ тым қатты иілу емес. Бұл жерде мен айтқан болар едім, мына кейінгі жастарға, сіз иілуіңізбен бірге жүрегіңіз иілсін деп айтқан болар едім. Жаңағы бетіне қарап иіліп, былай қарап надоел болды. Ондай емес. Бұның өз иілуінің өзінде де қазақ дәстүрінде қандай тәрбие мән мағына бар екен ағамыз айтып жатыр. Енді құрметті көрермен, біздің келген мейманымызға Нұрлан ағамызға қояр сұрақтарыңыз болса, WhatsApp номеріміз бар. Тікелей эфирде дәл қазір жазсаңыздар болады, біз жауап береміз. Енді аға осы отбасы тақырыбынан неке жайлы айта кетейікші. Бізде көрермендерден кеше келген сұрақтардың ішінде біз үйленгенімізге неге 20 жылдай болған, бірақ имамның алдында неке қиылмады, қазір барып қисақ бола ма, қиылмай жүре бергенге бола ма деген, ұят емес пе қазір барып тұрсақ балалардың көзінше деген сұрақтар болды. Бұған қалай дейсіз? Ұят емес, неге? Жақсылықтың етекесі жоқ біріншіден. Екіншіден, өзіміздің салтымыздан, дәстүрімізден несіне аламыз? Бізде жиі мен көрем, көлікте мысалы жеке әсіресе такси көлігінде 2-3 адам отырып қалса, соның біреуі өзге ұлттың болса, ана зираттың қасынан, қабірдің қасынан өткенде бет сипамайтындар болады. Ұялып, соған несіне өзіңіз өз елімізде, өз жерімізде, өз дәстүрімізді біз насихаттай алмасақ, көрсете алмасақ, өз елімізде тақия киемасақ, тақияны тығып қалтамызға сақ қойсақ, біз қайда жүрміз өзі? Шетелге Арабияға барғанда осы шапанмен өстіп жүре беремін. Неге? Біз көрсін де біздің қазақ екенімізді. Неге біз жасыруымыз керек? Тура сол сияқты біздің жастардың, аталарымыздың, әжелеріміздің некесі қиылмаса, қазір барып қидырғанда тұрған сөгеттік жоқ. Бұл бірінші жағдайда. Екіншісі, сол неке қию қажет па деген сұрақ туылады. Егер олардың некесі кезінде анау ЗАГС қызметкері, ақаш бөлімінің қызметкері келіп, елдің алдында той қылып тұрып, керемет deyіп тұрып, біз сізді ерлі жүпті әйел деп жариялаймыз деп сондай сөздер айтып, куәлер көріп, күлген болса, бұл заңды неке бар. Алланың алдында бұлар адал. Әйтпесе, кейбіреулер сендердің некелерің жоқ деп, қазіргі жер басып жүрген біраз ағаларымызды бұлар некесіз балалар деп. Тамаша, енді аға осы сұхбатты ары қарай бір жарнамадан кейін жалғастырайық. Құрметті көрермен, біздің арнамыздан ауыспаңыздар. Қысқаша жарнама, жаңалықтар, ауа райы болжамы, кейін сіздердің сұрақтарыңызға жауап беріп, сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Ассалаумағалейкум ағайын, тікелей эфирде қайырлы таң Қазақстан бағдарламасы. Арнамызға жаңа қосылған көрерменге күн жақсылыққа толы болсын дейміз. Бүгін өздеріңіз көріп тұрсыздар, халықтың сүйіктісі болған, және өз ағамызды өзі айтып кетті ғой, TikTok имам деп танылып жүрген бүгін бізде қонақта теолог, дінтанушы, имам ұстаз Нұрлан Байжігітұлы. Енді Нұрлан аға жаңадан бері айтып жатырмыз, көрерменге сұрақтарыңыз жолдаңыздар деп, сіздерден келген сұрақтарға кезек берейік, жылдамдатып жауап берсек. 9122 нөмірінен Алматы облысында бір мешітте араб тілін үйрету үшін қамшымен ұрып оқытатын имам бар, дұрыс па? Менің балам барып жүрген, жібермей қойдым қазір. Енді ұрып жатса жібермеген дұрыс шығар енді. Таяқ жей берген еш жақсы. Енді ұратын дәуір өтіп кетті ғой. Сотталып кетеді енді. Баланың есімін азан шақырып қою міндетті ма дейді. Балам қазір 9 жаста дейді. Кезінде азан шақырып қоймаған ғой. Міндет емес, бірақ қойған жақсырақ, сүннет болады. Бұл жердегі азан емес, бұл жердегі мәселе ат жақсы қойылу керек. Мен осы жерде бір қосымша кеңітіп кеткім келіп тұр. Біз мынау өзіміздің қазақ аталарымыздың, аналарымыздың, ұлы тұлғаларымыздың атын қоюымыз керек. Сонда біздің дәстүріміз алға басады. Енді арабша аттар бізде ол құрметті аттар, мысалы пайғамбардың аттары, пайғамбар ұлықтаған аттары, бірақ біздің өзіміздің дана, мен осы жақында бір апамыздың атын таңғалдым, жарықтық араб тілінен қазақша аударған екен. Бар мен Құдайдың бар ғой, соны шын дегенді бар мен шын деп қойған екен. Есімі? Қазақша бар мен шын. Тура осы сияқты біз енді Ибн әл деген сияқты қосымша жұрнақтардан шығуымыз керек. Ол дәуір өтті.
қазақ болуымыз керек. Енді жаңағы азан шақырып, қамат шақырып жатады, айтып жатады ғой, азан мен намаздың ортасындағы өмір деп, ондай керек емес. Жоқ, азан шақыру керек, бірақ міндет емес. Бұл не деген сөз? Бұрын айтылмай қалса, қазір анау өткенде де бір кісі келіпті, мен атымды өзгерттім, бұрын жаңа атым Заводбек болған дейді, қазір енді Заид деп қойдым, енді азан шақырып беріңіз дейді. Енді өзі 70 келген адамға несін шақырасың, оны не қалды шақырда. Сондықтан үлкен бұл азан шақырудың түбі не? Түбі баланың бірінші құлағына кірген сөз жақсы сөз, Алланың сөзі болсын деген ғана түсінік. Енді тағы да 6203 нөміріне. Жолдасым соңғы жылдары қатты ойын құмар болып кетті, не істесем болады? Ата-аналарымыз сөйлесіп жатыр, тыңдамайды, шаршап кеттім. Бұл шешім дұрыс бола ма, ажырасқым келеді. Қандай ақыл бересіз? Екі ұлымыз бар дейді. Бірден ажырасқан дұрыс емес. Қалай болғанда да күресу керек. Бұл өмір күрестен тұрады. Мейлі ол ішкілікке салынсын, мейлі ойын құмарлыққа салынсын, оны бір кесел деп түсіну керек. Бұл кесел шын мәнінде. Енді күйеуіңіз ауырып қалса, жолдасыңыз ауырып қалса, маған бұндай күйеу керек жоқ, маған дені дұрыс күйеу керек деп тастап кете берсек, онда жер бетінің бәрі ажырасып кетпей ме? Сондықтан мен айтқан болар едім, бұл өміріңіз сүйіп қосылған жарыңыз, балаларыңыздың әкесі яки анасы бұл үшін күресу керек. Және күресуге тұрарлық, сауапқа лайықты болған, ұлықтауға лайықты болған ұлық қасиет. Сондықтан сіз осыған талпынсаңыз, оның түбінде жеңісі, қуанышы үлкен болады. Келіндер қазіргі кезде орамал тақпайды, орамал үшін ана жақта сұрала ма дейді. Енді тағу керек қой. Қазақ дәстүрі, шариғаттың үкімі тағу керек. Түнгі уақытта қорымның жанына өткенде әумендеп өтуге бола ма дейді. Жалпы өтуге болмайды. О жақта демалыс выходной жоқ. Сондықтан 24 сағат батағылай бересіз. Аға, мында әлеуметтік желі сізге келген бізде сұрақ өте көп. Өзіңізге де осындай сұрақтар қойылатын шығар. Қазір осы айтып жатамыз ғой, әншілер, актерлар осы танымал болғаннан кейін қасында директор, көмекші ұстап жүреді. Өйткені үлгермейтін сұрақтар көп. Сізде бар ма директорлар, продюсер? Үлгермей жатырмын. Сондықтан осы оқырмандарымнан кешірім сұраймын. Кешіріңіздер, мен жауап бере алмай жатырмын. Өйткені кейбір кезде сұрақтар қайталанады және соған мүмкіншілігім жоқ. Одан кейін бір осы жерде қоса айтқан менің сұрақтарымды, мейлі бейнелерімді қиып, бір-біріне жалғап, немесе өзінің аккаунтына қойып, сол арқылы ұпай жинап жүргенде адамдар көбейіп бара жатыр. Менің қолыма жақында өзім бір кісілер жіберіпті, қолыма пистолет ұстатып қойыпты бүйтіп. Фотошоппен, иә? Пистолет ұстатып қойыпты. Бірақ жарасады екен, бірақ негізі. Бірақ жақсы емес еді. Ол дұрыс емес нәрсе. Енді аға, біз бір естідік, сіздің өнеріңіз бар деп, бір ән айтады деп естідік. Домбырамен ән айтады кез. Иә? Иә, мұнда енді бір эксклюзив болсын, бұл басқа әлеуметтік желіде болмаған шығар. Бізде дәл қазір домбыра жоқ болып тұр. Өзіңізден ән сұрасақ болады ма? Жалпы мұсылман адам жеті қырлы, қазақ айтпақшы, азаматтың өзі жеті қырлы бір сырлы болады. Сондықтан өнерлі болсаң, өрісті, өркенді, өтімді боласың деген халқымыз нағыз қазақ домбыра. Сондықтан мен айтқан болар едім, әрбір ата-ана өзінің баласын қазақи тәрбиеде, мұсылмандық рухани дүниеде және домбыраға бейім қылу керек. Біздің қазақты қазақ қылып сақтап қалған дініміз болса, сол дініміздің шетіндегі бір ұлы бөлшегі ол домбырасы деп айтқан болар едім. Қырғыздың қомызы бар. Тура сол сияқты енді өнер әр адамға керек шығар. Мен домбырам сәл асып қалып қойыпты, бірақ десе де бұл үлгі болсын деп айтамыз. Енді діні қазір осы жерде нашид дегендер шығып жатыр, арабша өлеңдерді. Жастар осыған құмар болып жатыр. Ұялы телефондарға қойып, өздері айтып. Жақсы нәрсе, бірақ біздің өзіміздің ана туралы, әке туралы, кешегі ана көк тудың желбірегені жаныма қуат береді деген ұлы сөздер Қазақстанның, еліміздің, отанымыздың әнұраны, адамның жігерін оятатын, кешегі дүниеден өткен Ескендір Хасанғалиев атамыздың жаңағы атамекен өлеңі, күннің өзі қимай оны отанды батады екен деген жерді, елге деген махаббатты оятқан, бұл нағыз рухани, діни өлең деп осыны айтар едім мен. Сондықтан мәнді мағыналы, есті. Сол жақсы еді, бірақ десе де, енді біз дініміз енді араб Құран оқығандықтан енді бар айтылып жатады. Мысалы تفصيلها السفم وعشرنا الذي كل مهلف فحق وبصر قم آدم إدريس يونبها صالح وإبراهيم كل مبتدأ Сахар вақты болғанда бұлбұлдар көп сайрайды. Сахар вақты болғанда бұлбұлдар көп сайрайды. Қызыл ала қызғалдақ зікірменен жайнайды.
қызыл ала қызғалдақ зікір менен жайнайды. Аман Алла иллалла, дерттерге дәрмен Алла, көңілге шипа берген, ла илаха иллалла. Тамаша, керемет аға. Енді мұнадан кейін де сізге қалдық қой. көптеген жазатын шығар. Жаңа айтып жатыр ғой, хейтерлар қалай ол имам ән айтады, не деп. Жаңа мынаның өзі айтып түсіндіріп, артынан әніңіз жолдауыңыз көптеген көрерменге мәнді және тәрбиелі болады деген ойдамыз. Енді осымен тоқтау керек деп ойлаймын, ары қарай билеп кетпеу керек емес. Тоқтай алмай. Осы жерде болды. Сізге көп рахмет аға. Уақыт бөліп келгеніңізге қандай керемет сұхбат болды, көрерменге де ұнады деген ойдамыз. Тек сәттілік аға. Амин. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Отанымыздың басында тыныштық, патшамыз адал, еліміз берекелді. Мына қасиетті Режеп айының Шағбан айы жалғасып, артынан ұлы Рамазан айы келе жатыр. Осы құтты күндеріміз шуақты, берекелді күндерге ұлассын. Рахмет, айтқаныңыз келсін.